Еліміздің 8 өңірінде жергілікті деңгейдегі төтенше жағдай сақталуда. Су басқан аймақтардан 8 миллион текше метрден аса қар суы сорылды. Апат орындарында 1 миллион 200 мыңнан аса қапшық пен миллионнан аса инертті материал түзілген. Құтқару жұмыстарына 23 мың адам, 448 су сору және 130-дан аса жүзу құралы, сондай-ақ 6 әуе кемесі жұмылдырылды. Олар 88 мыңға жуық тұрғынды қауіпсіз жерге көшірді. Оның 30 мыңы бала. Эвакуациялау орындарына 7 мыңнан астам адам орналастырылды. Қазір аэровизуалды тексеру және дрондарды пайдалану арқылы өзендер мен су қоймаларындағы жағдайға мониторинг жүргізіліп жатыр. Соңғы тәулікте жеке құрамның 525 адамы және 100-ге жуық техникасы жұмылдырған төтенше жағдай министрлігінің күштері мен құралдары Алматы қаласынан, Қарағанды, Павлодар және Ұлытау облысынан, сондай-ақ Астана қаласының қорғаныс министрлігінің 58-665 әскери бөлімінің солтүстік Қазақстан облысына жөнелтілді.